Сәлем, достар! Сіздермен Алтын Сәрін гимназиясы. Сіздер назарларыңызда талантты және дарынды балаларды даярлайтын үздік оқу орны. Назарларыңыз бізде болсын. Биыл, яғни 2020 жылы, жұмыспен қамту жол картасы және заманауи мектеп бағдарламалары аясында мектептің интерьері және экстерьері өзгеріске ұшырады. Ағымдағы жөндеу жұмыстарына 89 миллион, ал фасад, брусчатка, шатырдың жөндеу жұмыстарына 75 миллион ақша бөлінді. Мектептің кіреберісінде сізді гимназия эмблемасымен ледекран орналасқан стелла қарсы алады. Ресепшн бөлігі лофт стиліндегі дизайнмен жасалынған. Конференция залы, әкімшілік кабинеттер, спортзал және асхана орналасқан бірінші қабат жөндеу жұмыстарынан кейін әрі жарық бола түсті. Екінші қабатта гуманитарлық бағытта білім беретін пәндер кабинеттері орналасқан. Екінші қабат ақшы сары және жасыл түсте әрленген. Мектептің екі қанатында open space аймағы жасалынған. Оқушылардың ыңғайлылығы үшін гимназия дәліздерінде жайлы орындықтар орналасқан. Екінші қабатта білім алушылар отанымыздың әр өлкесінің тарихи құндылықтарымен таныс болу үшін Қазақстан картасы салынған. Үшінші қабатта жаратылыстану және математикалық бағыттағы кабинеттер орналасқан. Әрбір кабинет қабырғалары графикалық суреттермен безендірілген. Оқу кабинеттері оқушылардың ыңғайлығына қарай жаңа жиһаздармен жабдықталды. Техникалық жағынан әр кабинеттерде телеэкрандар орналасқан. Мектепке 11 iMac, 11 iPad, 32 моноблок және 20 ноутбук алынды. Үшінші қабатта жаңадан робототехника, STEM, IT лаборатория кабинеттері пайда болды. Сабақ барысының ашықтығын көрсету мақсатында кабинеттерде дәлізге қаратылған терезелер қойылды. Және де Павлодар қаласының танымал жерлері орналасқан графикалық сурет бейнеленген. Оқушылардың ой өрісін дамытуға арналған орындардың бірі бұл кітапхана болып табылады. Гимназия кітапханасы алғашқылардың бірі болып жөндеу жұмыстарынан өткен болатын. Кітапхана коворкинг форматында жасалынған. Бұл жерде оқушылар сүйікті әдебиеттерін оқумен қатар әртүрлі кездесулердің куәгерлері және қатысушылары бола алады. Жатақхана өзгерістері жайында айтатын болсақ, дәлізде оқушылардың уақытын тиімді пайдалану мақсатында тоғызқұмалақ және шахмат ойындары алаңы орналасқан. Жатақхана бойынша жатын жабдықтар толықтай жаңартылды. Жиһаздардан қос қабатты төсек орын, киім салуға арналған кең шкафтар сатып алынды. Құрметті достар, осымен біздің гимназиямыз жайлы кішігірім шолу аяқталды. Егер видео ұнап жатса, біздің каналымызға жазылып, видеоға лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар.